Сәлеметсіздер ме? Vblogers KZ жобасында Тойгулиев Алишер. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы HTC Titan. Титанның қорабына келетін болса, қорабында құлақшын, зарядтаушы қондырғы, USB және құлақшынға арналған жастықша, ақпарат кітапшалары және қораптың өзі. Сыртқы келбетіне келетін болсақ, қалыңдығы 9 мм және сол жағында камераға кіруге арналған батырма, камерасы 8 мегапиксель және оң жағында дауыс шығару және дауыс басу батырмалары, үстіңгі бетінде наушникке арналған ұяшық және блоктан алу батырмасы, астыңғы бетінде барлық HTC-дағыдай ашатын батырма, арнайы батырмасы бар. Енді ішінде сим-картаға арналған ұяшығы, батарейкасы бар және көптеген түсініксіз бір ұяшықтар бар екен. Ал енді Титанның ішкі келбетін көрейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай басты мәзірде арнайы виджеттер және қосымша мәзірден мысал ретінде бір виджетті басты мәзірге қосып көрейік. Виджеттердің орындарын ауыстыру үшін үстіне басып тұрып жылжытасыз. Енді сипаттамаларын айта кетейін. Титанның диагоналі 4,7 дюйм, озу 512 мегабайт, орнатылған жады 16 гигабайт, операциялық жүйесі Windows Phone 7.5 Mango, процессоры Qualcomm 1 ядролы 1,5 ГГц. Ендігі көрсеткім келіп отырған артықшылығы ол әрине сенсорлы пернетақталары. Ол көрсету үшін жазбаларға арналған бағдарламаға кіріп көрейік. Міне егер қарап көретін болсақ, пернетақталары өте ыңғайлы, сенсоры өте сезімтал және ешқандай қиындықта тудырмайды. SMS-тер жазуға немесе социалды торларда өз ойларыңызбен бөлісуге ешқандай қиындық тудырмайды. Енді Титанның дисплейінің сапасын көрсету үшін Samsung Galaxy S2 мен салыстырып көрсеткім келіп отыр. Мысал ретінде фотогалереяға кіріп суреттерді ашып көрейік. Енді мұны қарап отырсаңыздар, бірден көзге байқалатын ол Galaxy S2-нің бояулары өте жарық болып тұр. Ал HTC кішкене қараңғылау болып, немесе сапасы кішкене төмендеу секілді болып тұр. Мүмкін бұл басқа қолданушыларға мүмкін басқаша көрінетін шығар, бірақ менің қазір көріп отқаным бұл жерде енді Galaxy S2 отырып тұр. Титанның камерасы жайлы айта кететін болсақ, камерасы 8 мегапиксель, ал видеоға жазылатын сапасы 720p-да жазады. Енді Samsung Galaxy S2 мен салыстырғанда Samsung Galaxy S2 1080p мен жазатын болғандықтан ол өте жоғары сапада болып тұр, бірақ HTC сапасы жағынан артта қалмайды. Оның да HTC-дің де сапасы өте жоғары болып тұр. Видео және фотоға өте жоғары сапада түсіреді. HTC Titan смартфонын бізге шолуға бергені үшін үлкен алғысымызды mobistore.kz сайтына білдіргіміз келеді. Егер осы смартфонды сатып алғыларыңыз келсе, mobistore.kz сайтынан ең төменгі бағада сатып алсаңыздар болады. Және де өзіміздің алғысымызды IT телерадио студиясына білдіргіміз келіп тұр.